Либерияда барлық білім беру мекемелері маусымнан бері жабық тұр. Бұл шара Эбола безгегінің таралуын тоқтатуға бағытталған. Мектептер, колледждер, университеттердің бәрі қаңырап бос тұр. Ұстаздардың бір бөлігі мұндай радикалдық шараны құптаса, енді біреулері наразы. Наразы жақтың сөзінше, мектепте жүріп ақ балаларға вирустан сақтанудың жолдарын үйретуге болады. Ал қалғандарының пікірінше, білім ордаларын жабу оқушылардың қауіпті дертті жұқтырмауының бірден бір жолы. Үкімет әзірге оқу орындарының қашан ашылатынын дөп басып айта алмай отыр. Соңғы мәліметтерге сай, Эбола құрбандарының саны 4927-ге жетті.